Haseki! Yendi nesliğimiz. Amaç olayımız. Tam sanamız. Tüge stilmeyd. Ana jokta baylanız var mı? Ya. Tabiqatten baylansamız. Haseki! Dalada... Мынау 12 келілік алтын тақта. Аса жоғары сапамен, аса құпия объектіде құйылады. Аса салмақты саясаттың ғана жолына жүретін дүние. Өскемендегі Кассинг металлургиялық кешенінің Афинаж зауыты. Мұндай жоғары сапалы 999 таңбалы алтын шығарудың хас шеберіне айналған. Осы күні Қазақстанның әлемдік биржадағы әлдерменін аңдатып отырғаны соның арқасы. Алтынды айтсаң ауызға алдымен Ақыштың бенгем шатқалын еді. Одан кейін Чилидің Чокой Каматасы, Ресейдің Мирнеі бар. Және Өзбекстанның Мұрынтаусында ірілігімен көзге түскен кен орындарын қосасыз. С обретением независимости остро стал вопрос по... Тәуелсіздік алғаннан кейін алтынды өзімізде өндіру мәселесі күн тәртібіне қойылған болатын. Ел үкіметі жүктеген бұл міндетті компания сәтімен жүзеге асыра алды. Сөйтіп 90-шы жылдардан бері алтын өндіріп келеміз. Лондон қымбат металдар нарығы ассоциациясына тіркелдік. Бүгінгі таңда біздің Афинаждау зауытымыз республикада көш бастап тұр. Қазақстандағы алтын өндірісінің 70% біздің еншімізде деуге болады. Өскемендегі және бір айтулы өндіріс орны Титан Магний комбинаты. КСРО-дағы 3 комбинаттың бірі. Және Украина мен Ресейден кейін барып, 1965 жылы салынған. Тиісінше, алдыңғы екеуінің құрылысында кеткен ақаулар мен жобадағы жетімсіз тұстар жетілдіріліп барып, бой көтерген. Бүгінде бәсекеге қабілетті болуының сыры сонда болса керек. 90% компания кірісінің 90% авиағарыш сегментінен, әуе құрылыс саласынан. Біз америкалық авиағарыш негізінде 9 тонна стандартымен жұмыс істейміз. Сол стандарт аясында біздің өнімді Boeing, Airbus, General Electric, Rolls-Royce тағы басқа құрылыс гиганттары сатып алады. Бізден шығатын Қазақстан титаны әлемдегі ең жоғары сапалы өнім. Әлемдік титан нарығының 18%, әлемдік авиағарыштық титан сегментінің 11% біздің еншімізде. Өскемендегі үлбі металлургия зауытындамыз. Бұрын сыртынан ғана естейтін бұл өндірісті аралап көрудің де сәті түсті. Асыл Оралханұлы, зауыт жайлы пікіріңіз. Әлемдегі уран қорының 30%-дан астам үлесі Қазақ жерінде. Өңдеу ошағы осы үлбі металлургия зауыты. Зауытқа жартылай шүйік өнім сонау Қызылорданың шиелісінен жеткізіледі. Жақсы, рахмет. Мен әлі бастаған жоқпын ғой. Завод Ульбинский металлургический имеет... Кәсіпорын негізгі үш өндірістен тұрады. Олар уран, бериллий және тантал өндірісі. Біздің уран атом электр станциясына отын ретінде нарыққа шығарылады. Яғни уран диоксиді мен отын таблеткасын ұсынамыз. Келесі бериллий өндірісі әлемдегі шикізат өңдеуден дайын өнім ұсынуға дейінгі технологиялық циклы толық атқарылатын санаулы өндіріс орындарының бірі. Тиісінше бериллий өнімдерін ұсыну географиясы да ауқымды. Еуроодақ елдері, Жапония мен Қытайға шығарамыз. Ал шикізаттан дайын өнімге дейінгі толық технологиялық циклды қамтыған тантал өндірісі әлемдегі 4 кәсіпорынның бірі. Рад приветствовать вас на Ульбинском. Үлбі металлургия зауытына қош келдіңіздер. Бұл Қазақстандағы уран өнімдерін шығаратын бірден бір жері. Түсірілімге рұқсат бергендеріңізге рахмет айтамыз үлкен. Бізді уран қызықтырады. Уран интересует не только вас. Уран тек сіздерді ғана емес, бүкіл әлемді қызықтырады. Мен қазір өзіміздің үлбі металлургия зауытында дайын отын шығаруға дейінгі барлық технологиялық процеспен таныстырайын. Өңдеу процесіндегі маңызды бір жер пештер бөлімі. Осында уранның ағын тағынан жасалған таблеткалар аса жоғары температурада күйдіріледі. Ондағы мақсат біріншіден ұнтақты біріктіруге пайдаланылған қоспаны жойып жіберу. Екіншіден таблетканың сапасын тексеру. Тексеруден сүрінбей өткен уран таблеткасының күші де жойқын болмақ. Мәселен, 1 грамм таблетканың қуаты 1 вагон көмірге тең.
Здесь вы видите новое оборудование. Мына құрылғыны былтыр орнатқан болатынбыз. Биыл сертификатталды. Мұнда нығыздауға арналған қоспа ұнтақтар әзірленеді. Здесь пресс-инструмент. Міне, мынау нығыздау аспабы. Осыдан өткен нығыздалған шикі таблетка пайда болады да, процесс әрі қарай жалғасады. Сондай-ақ қосымша тексеру операциясы бар. Яғни, шикі таблетканың тығыздығы өлшенеді. Бұл сертификация бойынша қойылатын арнайы талап. Вот здесь вы видите лодочки. Мына ыдыстардың көмегімен таблетка 1750 градуста күйдіріледі. Дальше есть еще одна операция. Бұдан кейін тегістеп геометриялық өлшемін тексеру операциясы бар. Яғни тегістеліп геометриялық өлшемі алынған өнім техникалық тексеру бөліміне жөнелтіледі. Сол жерде анализ жасалады. Егер спецификацияға сай келсе, дайын өнім деп есептеліп, топ-тобымен орап, қымтап тұтынушыға әзірлейді. Это готовая таблетка. Мынау дайын өнім, дайын таблетка. Әр дайын таблетканың маркировкасы болады. Демек ол тұтынушыға жөнелтуге болады деген сөз. Өндірісті қала Өскеменде халыққа қызмет көрсету сапасын арттырып келе жатқан әлеуметтік нысандар баршылық. Солардың бірі облыстық ана мен бала орталығы. 1500 маман еңбек етеді. Орталық дәрігерлері диагностикалық талдаулар жасап, отаның жаңа түрлерін меңгерген көрінеді. Центр орталық 530 төсекке арналған стандартты емдеудің қай түрінде сай келетін заманауи медициналық жабдықтармен жарақталған. Әлемдік деңгейдегі емдеу мен диагностика стандарттарына сай қызмет көрсетеміз. Облыс аумағындағы барша жүкті аналар мен балалар бізде емделеді. Лондон, Израиль, Польша, Литва, тағы басқа шет елдерде білімін шыңдаған 70-тен аса маманымыз бар. Облыстық ана мен бала орталығының басты қамқоршысы Нұрсұлтан Назарбаев қоры. Адам капиталының бәсекелесу қабілетін арттыруға, жаңа ұрпақтың қалыптасуына бағытталған аталмыш қор осы орталықтың дамы өркендеуіне қолғабыс етіп отыр. Мағжан, сен осы Ильф пен Петровтың бір қабатты Америкасын оқыпың? Оқыдым деп өтірік айтпай қояйын. Бірақ өткен ғасырдың 30-шы жылдардың аяғында жақсы бестселлер болған деп естігем. Ал бір қабатты шығысты ше? Бір қабатты шығыс. Оның авторы кім? Даниэл Кенжетайұлы. В соответствии с поручением президента мы, Акимат Восточно-Казахстанской области, к большому участку земли делаем инфраструктуру, подводим воду, электричество, создаем условия для того, чтобы человек свои заработанные ресурсы вкладывал прежде всего в строительство дома, улучшая прежде всего свой образ жизни, свой стиль жизни и создавая новые возможности. Это очень важно. Поэтому как раз та программа «Одноэтажный Восток» – это и есть программа, которая создает мотивацию к тому, чтобы человек стремился, первое, создать больший уровень комфортности и, как следствие, больший уровень счастливой жизни, прежде всего, для себя. Біз қазір Шығыс Қазақстан облысы Көкбөкті ауданы Самар ауылындамыз. Бір қабатты шығыс жобасы арқылы салынған үйлер осы, бір үй екі отбасыға арналған. Яғни, біз тұрған жерде 5 үй, демек жақын арада 10 отбасы жаңа үйге келіп кіреді. Аягөз ауданында бойынша осы бағдарлама 2020 жылы басталған. Былтыр біз сол бағдарлама арқылы 20 аз қамтылған көп балалы аналарға үй бердік. Бір қабатты шығыс бойынша 2021 жылы 50 бір пәтерлі жеке инвесторлар үй салып жатыр. Осы жылы біз 58 көп балалы аналарға береміз деп ойлап тұрмыз. Шығыс Қазақстанда Нұрлы жер мемлекеттік бағдарламасы да қарқынды түрде жүзеге асып жатыр. Соңғы 4 жыл ішінде баспана салуға 217 миллиард теңге инвестиция салыныпты. Нәтижесінде 16825 пәтер пайдалануға берілген. Адамша айттым, қаладан шықпай қояйық деп. Жан тыныштығының сағылғай заман. Немене, мен машинамды айтып тұрсың ба? Жоқ аға, кеше ғана өркениеттің ортасында жүрген сияқты едік. Мағжан, біле білсең нағыз өркениет
Осы даладан басталған ғой. Алтайдағы Ақбауыр археологиялық кешенінің 6000 жылдық тарихы бар. Мұндағы әр тастың беті ежелгі таңбалар мен суреттерге тұнып тұр. Біздің заманымызға дейінгі 3-5 мың жылдықта өмір сүрген адамдар жазған петроглифтер жер бетінде сирек кездесетін жосамен таңбаланған. Тастағы мына жерде архардың суреті бар. Ерте темір дәуірінде олардың символы ретінде, олардың жаңағы әрбір киімінде болсын, бас киімде болсын, ол бейнеленген ғой. Осыдан 2 жыл бұрын металлургтер келген кезде, сол кісілер айтыпты, мына жерлерде оттың жағылғаны, яғни бұл жерде кен орындарда болуы мүмкін деген. Соны бил тағы да дәлелдедік. Яғни ертедегі кен орындарының бар екенін көруге болады. Ақбауырдың бір ерекшелігі астрономиялық кешен ұғымында. Археологтардың пікірінше, осы үңгірде 7 қарақшыға болжам жасаған көрінеді. Сондай-ақ күн ұзарып қысқарғанда, осы үңгірдің күмбез ойығынан өтеді дейтін болжам бар. Яғни, біздің заманымызға дейінгі 5-3 ғасырларда да адам баласының астрономиялық жұмбақтарды шеше алатындығын дәлелдейді. Қалай, жазылды ма? Енді Берелге барамыз. Қорымы шағындап қан айтсақ Шығыс Қазақстанның мақтанышы. Ардан тартсақ, адамзат тарихынан ойып тұрып орын алады. Әйгілі болып дерегі мынандай. 1865 жылы Василий Радлов Берелдегі ескерткішті зерттеп, үлкен Берел қорымын ашады. Ал 1998 жылы әйгілі археолог Зейнолла Самашев Берелдегі патшалық оба кезеңін зерттейді. Сөйтіп, нөмірі 11-ші нысаннан алтынмен апталған 13 тұлпар мен сол заманның көсемі болған бекзада мен әйелдің сүйегін табады. Бұл қазақ археологиясында сенсацияға баланды. 2008 жылы Берел мемлекеттік тарихи мәдени қорық мұражай ашылады. 2016 жылы облыс әкімінің бастамасымен 11-ші қорғынға шынылы шатыр жабылады. Берік шындыдан жасалған жабық кешеннің аумағы 90 шаршы метр. Кешеннің биіктігі жәдігерлер жатқан тереңдіктен санағанда 8,5 метр. Тиісінше Берел қорымын көруге келетін туристер саны жыл санап артуда. Бұл жерді дамыту, туризмнің орталығына айналдыру үлкен жауапты міндеттердің бірі. Тәуелсіз Қазақстанның тарихындағы бұл музейдің алар орны ерекше. Мысалы, алдағы жылдары осы Берел музей қорығының аумағынан жаңағы сапар орталығын салу көзделіп отыр. Бұл жалғыз біздің құндылықтарымызды насихаттап қана қоймай, елімізді шетелге танытып қана қоймай, мынау туристердің санын ұлғайтуға өз септігін береді деген ойдамыз. Семей, шығыста, Өскеменнен кейінгі екінші үлкен қала. Көп боласыңдар ма әлі? Отырамыз біраз. А, жақсы. Кешіріңіз. Қазақстан тәуелсіздік алған жылдары айтарлықтай тоқырауға тап болған Семейдің тыныс тіршілігі кейінгі жыл қайтадан жандана бастады. Қазақстандағы тұңғыш радионуклеиттік терапия бөлімшесі Семей қаласында ашылды. Әлемдегі терапиялық радиофар препараттарды қолданумен байланысты барлық емдік процедуралардың 70%-дан астам үлесі осы әдіске тиесілі. Бұл әдістің бірегейлігі натрий йодиді шығаратын бетта бөлшектер тіндерге тек 2 мм ғана әсер етеді. Және радиацияның бұл түрі басқа органдарға қауіпсіз. Жалпы Шығыс Қазақстан денсаулық сақтау саласын заманауи басқа өңірлерде қат құралдармен жабдықтау мәселесіне баса назар аударған өңір. Содан кейін әрине білікті маман даярлауға күш салып отыр.
Айталық өңірдегі 300-ден аса дәрігер Еуропа елдерінде оқып келген. Биылдың өзінде пандемияға қарамай 82 маманды Израиль, Польшаға біліктілік арттыру курстарына жібергелі отырған көрінеді. Семейдің тіршілігіне тыныс қосқан және бір үлкен жоба. Қарағайлы мөлтек ауданы. Бүгінгі таңда енді Қарағайлы тұрғын ауданының көлемі 293 гектар жерді құраса, салынатын үйлердің саны 228 үйді жоспарлап отырмыз. Бүгінгі уақытпен есептесек 26 тұрғын үй салынып тұр. Оның жанында соцобъекттер дейміз, мынау Назарбаев интеллектуалдық школын салынып өткен 320 орындық балабақша жұмыс істеп тұр. Абай музейі. Абай атындағы театр. Абай ескерткіші. Абай атындағы кітапхана. Арена. Аренамыз 3 блоктан тұрады. Ода мәдени іс-шаралардан бөлек спорттық футбол, баскетбол, волейбол спортының әр түрінен үйірмелер және де үлкен-үлкен сайыстар өтуде. 3 бассейн бар. Қазіргі таңда біздің аренамызда 1000-ға жуық жасөспірімдер тегін ақысыз түрде осы спортпен, спорт түрімен айналысып жатыр. Семей қаласы өте жақсы, әдемі тарихи қаламыз. Сол себептен біз жаңа кент бастадық. Қарағайлы, онда тамаша көп қабатты үйлеріміз бар. Содан кейін мына тамаша мәдени спорттық кешені бар. Ол бірінші мәселе. Екінші мәселе мына жылу мәселесі, үшінші мәселе су мәселесі, төртінші мәселе біз өткен жылдан бастап мынау кіп-кішкентай Бостаев көшесі қазір кеңейтіліп, Абай көшесі кеңейтіліп, Қаржабайұлы басқаша болды. Сол себепті мына Семейдің көп мәселесі шешті, бірақ та алдымызды уақытта көп проблемалар бар. Ол бірінші мынау көпірдің жаңғырту жұмысын, ескі көпірдің жаңғырту жұмысын. Содан кейін мынау қалаға қазір жаңа саябақ жетпейді. Ол енді барлық мәселелер күнделікті ағымдығы біздің жұмысымыз. Абайдың Жидебайдағы қыстауы ұлы ақын өмірінің соңғы 10 жылы осында өткен. Және ол шығармашылықтағы алымды жылдар еді. Ибрахим Құнанбайұлынан қалған 176 өлеңнің 76-сы, 45 қара сөздің 27-сі, орыс ақындары Лермонтов пен Крыловтан 26 аударма мен өзінің 2 әні осы Жидебайда жазылған деседі. Абайдың 175 жылдық мерейтойына байланысты 2020 жылда бұл үй жөндеу жұмыстары жүргізілді. Төбелердің бәрі ашылып жабылды. Музей бір жаңарып, қазіргі заманға сай, заманауи үлгіде қайтадан жаңартылды. Жидебайды әлем Еуразияның кіндігі деп таныған. Ал алаш ұғымында ұлылық пен кемеңгерліктің, даналық пен абыздықтың алтын ұйығы. Бағытымыз Аягөз. 60 елді мекені, 70 мыңның үстінде халқы бар ауданның жетістігін, ауданаралық ауруханасының жай-күйі арқылы ғана танып білуге болар деген оймен, Аягөз қаласы Рахимов көшесіндегі бірінші үйге ат басын тіремекпіз. Кейінгі 3 жылда біздің осы Аягөз ауданаралық ауруханасында өте көп жаңарулар болып жатыр. 2018 жылы мына қабылдау бөлімін халықаралық стандарттарға сәйкес триаж жүйесіне сәйкестендіріп, оның күрделі жөндеу жұмыстары жасалынды. Сонымен қатар ең бірінші аудандардың арасында компьютерлік томограф аппараты қойылып, одан кейін инсульт бөлімі ашылған болатын. Бүгінгі күнде бұл инсульт бөлімінде 2018 жылдан бері 7 мыңнан артық адам емін алып шықты. 2019 жылы біздің перзентхана бөлімі 3-ші деңгейлі перзентханаға өтті. 2020 жылы кардиологиялық орталық ашылды, ангиографиялық лаборатория дейді. 2020 жылдан бері, 42 айынан бері 300-ден артық күрделі операциялар жасады деуге болады. Аягөз ауданы Мамырсу ауылынан ауырып келдім. Бұл ауру менде
yanvar ayından bastap mazaladı. Üç ret stekke koydu. Onda dördüncü ret batарейка koyup kazır. Ten sağlığım jaksarıp. Bunun o da jaksı, dem alısım tügül. Adamlarga öte jakın, sebebi rayondan obaske aparu uşun. Jüzden çakırım asan jürüü gerek. Jürektin tamırı bitirip olsa o vaqtta ülgür almaydı adam. 2 saat kadar maksimum. Jürekke ota jasamasa adam jağday öte naşalak keti mümkün. Sonuqtan, mına rayonda aşılgan balinsu osınday abruydu koygan öte adamlarga öte jaksı olgan. Омарта мен үшін бал өндіру ошағы ғана емес. Ол деген жатқан бір философия. Бұл ұлы кәсіп. Төрт атадан бері біз осы балмен айналысамыз. Мен 5-ші, қызым омарташының 6-шы буыны. Араны Қатонқарағайдың басты байлығы деуге болады. Қазір аралардың үйірін аз ұстаймыз. Бұрын 100-ден асатын. Әрине оның өзіндік себебі бар. Мына омарталардан қазір тоннаға жуық. Былайша айтқанда 20 фляг бал жинаймыз. Білесіз, бал өнімдерінің қай-қайсы да қызық. Бал, жабысқақ, балауыз, тозаң, ара наны, қазір міне аналық сүтін жасап жатыр. Ол көп емес, бірақ омартаға келіп сүтінен дәм татсаңыз, иммунитетіңіз көтеріледі. Әсіресе балаларға пайдалы. Ең қызығы араның энергиясын пайдалануға болады. Мұны мен ұзақ бақыладым. Сөйтіп 2015 жылы мына үйшікті тұрғыздық. Омартаның үстінде ұйықтауға арналған төсегі бар. Ара энергиясының адамға әсері туралы кванттық физика институты айналысқан. Қазақстан оңтүстік Алтайды. Әлемге әйгілі Мұзтаудың түстігі мен шығыс беткейін, Үкік таулы үстіртінің батысын, Тарбағатай мен сарымсақты жоталарын сарымайдай сақтау керек болды. Сөйтіп 2001 жылы Қатонқарағай мемлекеттік ұлттық табиғи паркі құрылады. Ең бастысында балқарағай, қарағай ағаштары және де май қарағай дейміз, сондай ағаштар және де неше түрлі жануарлар мекен етеді. Ең бастысы бізде қар барсы мекен етеді. Қазір тұрған жеріміз бұл Шыңғыстай филиалы, Шыңғыстай орманшылығы. Ерек жол дейміз, немесе австриялық тас жол дейміз. Бұл тас жол туристтардың қызықтыратын маршруттың бірі. Өйткені бұлда өте үлкен тарихы бар. Бірінші дүниежүзілік соғыс кезінде Австриядан келген тұтқындар бұл жолды қолдарымен салған. Бұл жол негізінде бізде көршілес Марқакөл қорығы бар, сол екі қорықпен бізді жалғап отыр. Алтай Берлиндегі халықаралық табиғат парктері орталығында тіркеліп, ЮНЕСКО-ның қамқорлығына алынған. Сонау суда тұрған Венецияның іргетасы да осы Алтайдың қызыл қарағайынан деген дерек бар. Әлемге әйгілі Берел қорымында жүргізілген археологиялық зерттеулердің нәтижесінде Алтайда осыдан 2,5 мың жыл бұрын марал мекен деген дәлелдейді. Ал марал шаруашылығы мұнда 1960 жылдардан басталғаны тарихи дерек. Адамда 24 түрлі аминокислоттан тұрады. Соның 18-і осы маралдың мүйізінде кездеседі. Сол адам табиғатта ондай немене кездеспейді. Және аминокислот дегеніміз темір, фосфор, кальций, витаминдердің түрлісі ол адам организмге өте пайдалы әсерін тигізеді. Ұйқының дұрысталуына, нерв жүйесінің жақсы болуына өз әсерін тигізеді. Давление, қан қысымын реттеуге болысады. Біз қазір Шығыс Қазақстанның бір ерекше жеріндеміз. Бағытымыз Қатонқарағай ауданынан Көкбөкті ауданына. Ерекше дейтін себебіміз көліктерді судың арғы бетінен бергі бетіне осылай паром арқылы өткізеді. Паром арқылы Қатонқарағайдан Көкбөктіге өттік. Діттеген жеріміз Елімай шаруа қожалығы. 2003-2005-тегі ауыл жылы есіңізде болар. Міне сол жылдары сүбелі қызметтеріне нүкте қойып, туған жерге оралған ағайынды 4 жігіт жаңағы айтқан қожалықты құрады. Қазіргі жетістік 5000 бас мүйізді ірі қара бордақылап отыр. Және қазақтың ақбас сиыры,
абердин, ангус сынды асыл тұқымды жануар. Оның сыртында жылқы да өсім мыңға жеткен. Біздің шаруашылық 200 адам жұмыс істейді. Ол ішінде бізде өзіміз құрылыс жасаймыз, өз егін орамыз өзіміз, басқа жұмыстар сол бәрін санағанда 200 адам бізде жұмыс еңбек етеді бізде. Ауылдың жартысы деп болады. Елім айдағы ебі табылған және біріс осыншама мал солдың жем шөбін өздері дайындайды. Қыста тоспа жасап, көктемде жүгері, жоңышқа, арпа бидай егіп, жазда соның бәрін ерінбей жалықпай қарсуымен суғарады. Нәтижесінде қысқы жем шөп сақадай сай. 2000 гектар жерді арашене жасадық. Оған бізге енді үкімет болыстың, облыстың магистральный канал салып берді, бізге су әкеп берді. Светін тартып берді, біз сол үшін енді шетелден әкелдік, дождевалкадар әкелдік, Америкадан супер современныйдар. Соның арқасында біз енді қазір есім бас. Арналған ма жерде бордақылау алаңында тұрмыз біз. Алакөл минералды ресурстарға, тұзға, йодқа, химиялық элементтерге өте бай су. Тыныс алу жолдарына, сүйек, тер ауруларына таптырмас ем. Бұл тұрғыдан қарағанда Канаданың атақты Атабаска көліне және Қара теңізбен шендес. Алакөлдің және бір кереметі көк балшығы. Құрамынан хабардар жұрт нәғіз жастық эликсирі санайды. Өйткені хлоридті натрий тұзынан асқан тоник жоқ. Бұл тұрғыдан онымен өлі теңіздің атақты балшығы ғана бәсекелесе алады. Бұрын Алакөлдің пайдасын ғарышкерлер көретін. Аспан сапарынан оралған олар мұнда айлап жатып, денелерін радиациядан арылтатын. Екіншіден буындарын бекітетін. Өйткені ғарышта ұзақ болған адам аяғын баса алмай қалады. 178-ге жуық демалыс орны бар Алакөлдің шығыс Қазақстанға тиесілі жағалауындағы инфрақұрылымы туралы біраз сөз. Әрине, тындырылған шаруа көп. Алайда көл жағасына туристерді көптеп тарту үшін, демалыс үздіксіз жалғасу үшін тағын істелмек. Сол туралы да аздаған ақпарат. Халыққа керек жұмысын өткізіп жүрміз, ол енді мынау аэропорттың жаңғырту. Ұржардың аэропортын біз ендігі жылы бітіреміз, сонда біз барлық барша қалалардан мынау Ұржарға үлкен самолетпен келуге болады. Содан кейін мына біз тас жолды жөндедік, Ұржардан Қабанға дейін, содан кейін темір жол мәселесін шештік. Бірақ та әлі де біз не істеуіміз керек? Біріншіден мынау көлдің жиегін біз абаттан жұмысын өткізуіміз керек. Халықаралық деңгейде жатақананы салу керек. Туған жер, айналдым сене. Шығыс Қазақстан облысының талай жерін араладық. Қызығы мол сапар болды. Көргеніміз көп, көңілге түйгеніміз біреу. Өңір қай салада болмасын қадау-қадау жетістігімен марқайтты. Тәуелсіздіктің 30 жылдығына зор жетістікпен жеткені мемұндалап тұр. Және бұдан арыда көгеріп көктей береріне сенім кәміл. Ясеке, өзіңізден көп нәрсе үйрендім. Қалай, бұдан кейін де сапарлас боламыз ба? Мен дайынмын. Дайын болғанда, даланың ыстығына тез алар ма екен? Енді осыны өмір бойы ұмытпайсыз ғой.